Қазақстанда вейптерге толығымен тыйым салынуы мүмкін. Бүгін қаржы министрі Ерлан Жамаубаев осылай деді. Шенеуніктің сөзінше, мұндай шылым түрі ең алдымен денсаулыққа зиян. Ал тыйым салынғаннан кейін бюджетке соққы келмейді. Яғни қазынаға келіп кетер пайдасы жоқ деген сөз. Мұндай ұсынысты ведомствоаралық комиссия ұсынған екен. Оның құрамында депутаттар, мемлекеттік органдар мен бизнес өкілдері болған. Енді соңғы сөз парламентте, дейді Ерлан Жамаубаев. Бірақ бұл әлі заң жобасы ретінде, бұл заң жобасы әлі парламентте талқыланады. Ол жерде де біраз әртүрлі көзқарастар болуы мүмкін. Өйткені өздеріңіз білесіздер, парламентте бірнеше партия бар, фракциялар бар. Өздері қарастырады бұл жағдайды.